Команда мынандай керемет өнім бар екен бізде, мынау, короче. Шиповниктан жасалған жөтелге. Күніне 2 таблетка ішеді екенсіздер. Қазір мына біздің ханымыз өзі алады екен. Айтып беріңізші осыдан керемет отдыхтарды. Мен осыдан клиенттеріме өз әкеме бердім. Жақсы нәтижесін көрсетіп, қуанып айтып жатыр. Керемет қыздар, алсаңыздар болады. Ішінде 30 штук бар екен. Азында кешке ішесіздер. Балаларға қанша жастан? 3 жастан бастап балаларға беруге болады. Леденцы сорасыздар, сосын артынан желатина ыстық сумен ішсеңіздер вообще супер. Енді мақтап жатыр, ішіп көруге өзіме алып жатырмын қазір 5 штугын. Мен 5 штугын алдым.